Сәлеметсіздер ме, балалар? Біз бүгін ана тілі сабағын бастаймыз. Балалар, сендер осы уақытқа дейін әліппе оқулығын оқыған болатынсыңдар. Енді біз бүгіннен бастап ана тілі деген керемет оқулықты қолымызға алдық. Қазір бұл оқулықтың сендерге не үшін қажеттігін және оның маңызын түсіндіріп өтейін. Жалпы ана тілі оқулығы дегеніміз бұл оқулықта біздер жаттығулар арқылы, тапсырмалар арқылы оқуға, жазуға және дұрыс сөйлеуге үйренеміз және өз ойымызды еркін жеткізе алатын боламыз. Яғни әлемдегі ең әдемі, ең мәнерлі, ең көркем тіл ол қазақ тілі. Бұл оқулықтың ең алғашқы бетін ашсаңдар, балалар, мынадай белгілер бар, шартты белгілер. Бірінші, қоңыраудың суреті тұрады, бұл жаңа сабақ дегенді білдіреді. Мынандай дыбыстың суреті тұрады, ол айт, құра дегенді білдіреді. QR код болса, тыңда дейді. Кітаптың беті тұрса, оқы дегенді білдіреді, қалам сурет тұрса, жаз дейді, сұрақ белгісі тұрса, ойлан, тап дейді, сандықтың сурет тұрса, сөздік, яғни жаңа сөздер, осы сөздердің мағынасын түсін дегенді білдіреді. Егер де мынандай бір ашылған қағаздың беті тұратын болса, ол ереже, және леп белгісі тұрса, бұл есіңе сақта деп аталады. Осы ана тілі әлеміне қош келдің. Біз бүгін бұл сабақтың үшінші сабағына келдік. Бірақ ең алдымен сөйлеу не үшін қажет деген сіздерге сұрақ қойғым келеді. Балалар, ойланып отырыңдар. Жалпы біз не үшін сөйлейміз? Өз ойларыңды сәл жинақтай отырыңдар. Жалпы жер бетінде алуан түрлі тіршілік иелері бар, иә? Өсімдіктер әлемі бар, жануарлар бар, жансыз табиғаттар бар. Солардың ішінде сөйлеу тек қана адамға ғана тән. Сөйлеу дегеніміз бұл адамның саналылығының ең жоғарғы деңгейі екен. Яғни сөйлеу бұл адамдарға бір-бірімен түсінісу үшін қажет болады. Енді адамның сөйлеуге байланысты төрт түрлі дағдылары бар екен. Яғни біз сөйлеуді тыңдауымыз керек, оны тыңдалым деп айтамыз. Яғни мұғалім, ата-ана саған бір сөздер айтса, біз соны тыңдауымыз керек. Екінші, айтылым, яғни біз сөйлемді аузымыз арқылы айтамыз. Үшінші, оқылым, яғни адамдар кітапты, журналды, газетті оқу арқылы түсінуге болады және ойлағанымызды жазу. Осы төрт дағдымыз болған уақытта ғана біз тілді және сөйлеуді игерген болып есептелеміз екен. Қазір енді мына бір бейне баянға назар аударыңдар. Қазір мен сендерге, балалар, видеофильм көрсетемін, соны сендер мұқият назар аударып түсініп тыңдаңдар. Сөйлеу тек адамға ғана тән қасиет, ал жануарлар мен құстар тек дыбыстау арқылы ғана бір-біріне хабар береді. Ауызекі сөйлеу бұрын пайда болған. Ол кезде жазу, сызу жоқ болатын. Адамдар ауызекі тілде ғана сөйледі. Ол заманда адамдар ертегі айтты, өлең айтты. Батырлардың ерлігін де ауызша айтып келді. Кейін суреттер сала бастады. Алғашқы суретті тас қағашады. Адамдар сурет арқылы алғаш рет жазбаша сөйлеуді ойлап тапты. Содан кейін сол суретті таңбалауға кірісті. Кейін таңбадан әріп пайда болды. Алғаш рет теріге жазу жазды. Енді адамдар өз ойын жазбаша жеткізетін жағдайға жетті. Бұдан кітаптар, газеттер, журналдар жарыққа шықты. Баспаханалар салынды. Сөйтіп жазбаша сөйлеу пайда болды. Ал енді сөйлеу қалай жүзеге асады? Зерттеп көрейік. Сөйлеу адамның дене мүшесіндегі өкпе, тамақ, тіл, тіс және жақтың қимылдауының арқасында жүзеге асады екен. Біз сөйлеп тұрғанда жағымыз бен ауыз қуысындағы тіліміз қозғалыста болып, тамағымыздан дыбыс шығып тұрады. Дыбыстың бәрін ретке келтіріп тұратын құрал тіл. Сондықтан тіл сөйлеудің басты құралы болып саналады. Есіңде сақта, сөйлеу біреумен әңгімелескенде, сұрақ жауап алғанда жүзеге асады. Тіл мен сөйлеу бір-бірімен тығыз байланыста болады. Тіл сөйлеусіз, сөйлеу тілсіз жүзеге аспайды.
балалар сендерге жаңа көрсеткен бейнебаян ұнады деп ойлаймын. Яғни біздер сөйлеу бір бірімізді түсінісу үшін, өз ойымызды айту үшін, пікірлесу үшін, бір біріміздің пікірімізді түсіну үшін керек екен. Яғни сөйлеу ол тек қана адамға ғана тән өте жоғары саналылықтың белгісі болып саналатын дағды екен. Енді балалар сөйлеуге байланысты жаңа төрт дағды болады дедік. Ол біз сөзді тыңдауымыз керек, тыңдалым болады, айтылым болады, және суреттегі күшік неге үріп? Тыңдалым болады, айтылым болады, және жазылым болады екен, және оқылым болады. Осы төрт нәрсені жақсылап игеруіміз керек. Сонымен біз енді бүгінгі үшінші сабағымызға келейік. Біз осыған дейін екі сабақты өттік, енді бүгін біз ана тілінен үшінші сабаққа кірісейік. Жалпы мына суретке назар аударайық балалар. Қарап тұрсақ, қазір бірінші жаттығуға қарайық. Кітаптарына бірінші жаттығуды ашыңдар және суретке қараңдар. Мына суретте қазір мен сұрақтар қоям, соған сендер жауап беріп отырыңдар. Суреттен жылдың қай мезгілін бейнеленгенін көріп тұрсыңдар. Дұрыс, қыс мезгілі. Кімдерді көріп тұрсыңдар? Балалар, я? Яғни балалар қандай әрекет жасап жатыр? Балалар не істеп жүр? Балалар сырғанап жүр екен. Балалардың көңіл-күйі қандай деп ойлайсыңдар? Балалардың көңіл-күйі өте жақсы, я? Көтеріңкі, қуанышты. Не себептен олар қуанып жүр? Себебі олар далада, таза ауада ойнап жүр екен. Енді балалар бір сәтке елестетіп көрейікші. Болжап көрейік та, осы балалар айналадан қандай дыбыстарды естуі мүмкін? Мысалы, далада ойнап жүрген уақытта қандай дыбыстар естуі мүмкін? Біріншіден, конькидің дыбысын естуі мүмкін. Яғни мұз бен конькиге сырғанағанда бір дыбыс шығады. Сосын, мына жерде машинаның сигналын естуі мүмкін, мына жеңіл машинаның. Мына жерде өтіп бара жатқан автобустың дыбысы, мына жерде міне сауысқандар жүр, құстардың, сауысқандардың шықылықтаған дыбысын естуі мүмкін. Мына сырғанайтын жердегі, мына жерде кішкентай есігі бар да, сол есік ашылғандағы сықырлаған дыбыстарды естуі мүмкін. Және мына ағаштардан қар төгілген уақытта бұтақтардың сықырлаған да дыбыстары естілуі мүмкін. Қарды басқан уақытта қардың сықырлаған дыбысы естіледі. Және балалардың күлген дауыстары, бір-біріне сөйлеген дыбыстары естіледі екен. Ендеше екінші жаттығуды мәтінді мен оқып беремін, сендер тыңдаңдар. Қоршаған ортада түрлі дыбыстар естіледі. Судың сылдырын, құстың сайрағанын, ұшақтың гүрілін естейміз. Ал тіл дыбыстары бұл дыбыстардан өзгеше. Тіл дыбыстары арқылы біз сөйлейміз, ойымызды жеткіземіз. Ендеше сендерге сұрақ. Тіл дыбыстарының басқа дыбыстардан өзгешелігі неде? Мысалы жаңағы конькидің мұзға сырғанаған уақыттағы дыбысы мен біздің аузымызда сөйлеген уақыттағы шыққан дыбыстың өзгешелігі неде дейтін болсақ, ең алдымен біздер мына дыбыстарды жасау үшін біздің жаңағы мына мүшелеріміз қатысады. Оған тіл жатады, көмей жатады, жаңа бейнефильмдерден көрдіңіздер. Тісімізде қатысады, біздің еріміз, таңдайымыз, жағымыз, тіліміз, тісіміз қатысады. Яғни осы адам сөйлеу мүшелері арқылы жасайды дыбысты біріншіден. Екіншіден, біз әрбір дыбыстардың белгілі бір реті болады. Сол дыбыстар белгілі бір ретпен орналасқанда ғана одан белгілі бір мағыналы сөз шығады екен. Сонымен қазақ әліпбиінде 42 әріп бар. Оның ішінде дауысты дыбыстар және дауыссыз дыбыстар болып екіге бөлінеді. Және екі таңба болады. Бұлар дегеніміз дыбысты білдірмейді, бірақ дыбыстың жіңішке болып айтылатындығын, немесе екі дыбыстардың арасы ажыратылып айтылатынын білдіреді. Яғни жіңішкелік белгісі мен айыру белгісі бұлар тек қана таңба болып табылады екен. Сонымен дыбыстар екіге бөлінеді, дауысты және дауыссыз дыбыстар болып. Дыбыс дегеніміз бұл сөздің ең кішкене бөлігі болса, әріп сол дыбыстың таңбасы.
Бұл туралы сендер ережені білесіндер. Мысалы енді дыбыстар белгілі бір ретте орналасады. Мысалы сендер мына су деген сөздегі дыбыстардың орнын ауыстырып айтып көріңдер. Мысалы сөз дегенде ос деп айтсаңдар, сендерге бірдеңе түсінікті бола ма? Бізге өзі ештеңе түсініксіз болады. Сондықтан біз оның орнын ауыстырып айта алмаймыз. Демек, су дегенде бірінші с және у тұру керек. Сонда сөздің мағынасы болу үшін ол дыбыстар белгілі бір ритмпен, нақтылықпен, реттілікпен орналасу керек. Тіл деген сөзді сөздегі дыбыстардың орнын алмастырып айтып көрейік. Мысалы т, т, л, э деп айтып көрейік. Тілі деген бір нәрсе түсінікті ма сендерге? Жоқ, ол да түсініксіз болады. Құс деген сөзде мысалы оны бірінші шығарып жіберіп оқыс деп айтсақ та бізге түсініксіз болады екен. Сондықтан дыбыстардың орнын ауыстырып айтатын болсақ, онда сөздің де мағынасы өзгеріп кетеді екен. Ендеше балалар, мына ережені жаттап алыңдар. Сөз дыбыстан құралады. Дыбыстарды айтамыз, естиміз. Дыбыстарды жазуда әріппен таңбаланады. Әріптерді көреміз және жазамыз. Үйге осы ережені жаттап алу. Қазір енді дәптерімізді ашамыз. Енді жазба жұмыстарын орындаймыз. Мына 10-ші беттегі 3-ші жаттығуға қарайық. Тапсырманың шарты бойынша біз мына сөздерді көшіріп жазуымыз керек. Әдемілеп, көркем жазумен, көлбеу түрде тап-таза етіп, мына 3-ші жаттығудағы сөздердің барлығын көшіріп жаз. Бірінші сөз: ай, ине, бота, лақ, торғай, қарға, қарбыз, мектеп, көше, ауыл, қала. Осы сөздердің барлығын әдемілеп жазамыз. Ең бірінші сөз абзацтан басталады, бас әріптен басталады. Әрбір сөзден кейін үтір қойылады, кішкентай әріптен басталып жазылады да, және ең соңында нүкте қойылады. Осыны мықтап есіңе сақта. Жазып болғаннан кейін мына сұрақтарға жауап бер. Сөздер неден құралған? Берілген сөздерде неше әріп және неше дыбыс бар? Мысалы, бірінші сөзге талдау жасап көрейік. Алғашқы екі сөзге талдауды мен көрсетемін. Қалғанын өзің үйде қолыңа қызыл және көк бояу қаламды алып, дауысты дыбыстардың астын қызыл қарындашпен, дауыссыз дыбыстардың астын көк бояу қарындашпен бояйсың. Мысалы, ай деген сөзге қарайық. Ай деген сөзді онға бөліп көрейік. Ай, яғни міне бір ақ рет шапалақтап тұрмыз, демек бұл сөзде бір буын бар. Ай деген сөзде бір буын бар, екі әріп бар және екі дыбыс бар. Бір дауысты дыбыс бар, бір дауыссыз дыбыс бар екен. А дегеніміз дауысты дыбыс, и дегеніміз дауыссыз дыбыс. Ине деген сөзді талдау жасап көрейік. И, не, бұл сөзде екі буын бар. Неліктен екі буын бар? Өйткені сөзде қанша дауысты дыбыс болса, сонша буын болады. Ине деген сөзде екі дауысты дыбыс бар. Бірінші дауысты дыбыс и, екінші дауысты дыбыс е. Сонда екі буын бар, үш дыбыс бар, үш әріп бар екен. Екі дауысты дыбыс бар, бір дауыссыз дыбыс бар. Екі дауысты дыбыс болғандықтан бұл сөзде екі буын бар. Ендеше балалар, біздің бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сендерге үйге тапсырма, үшінші жаттығуды көшіріп жазып аяқтап, сөздерге талдау жасау, яғни бояу қарындаштармен бояу, және мына ережені жаттап алу. Сөздердің дыбыстан құралатыны, дыбыстарды айтатынымыз, еститініміз, және әріптерді көреміз және жазамыз деген ережені жаттап алыңдар. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Сау сәлеметте болыңдар.